Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі тақырыбымыз бауыр немесе достардың ақысы туралы болмақ. Біздердің араласып жүрген достарымыз немесе бауырларымыздың қанша ақысы бар, сол мәселе жөнінде қозғайтын боламыз. Дос болудың бірінші шарты дүниесімен ешқашан санаспау керек екен. Бір күні бір сахабамен табиғин келіп, мен сізбен Аллахтың разылығы үшін дос болғым келеді деп айтқан кезде, ана сахабаның айтқан сөзі, сенің қанша дүниең бар деп айтты. Сол кезде менің осынша дүнием бар дегенде, алып кел, оның барлығы менікі деп айтқан кезінде, мен әлі дос болуға дайын емес екенмін дейді. Сондықтан да дос болудың бірінші шарты қалта бір болу керек екен. Оның дүниесі мен сенің дүниең бір деген сөз. Ендеше екінші ақысына келетін болсақ, мұқтаждығына көмектесу деп аталынады. Достардың арасында бір қайғылы жайт болады ма, немесе бір қуаныш жайт бола ма, қандай жағдайда болсын, бізде екінші шарты көмекке дайын болуымыз керек екен. Егерде оның үйіндегі проблема, біздің үйіміздегі болып жатқан проблема, оның хабары болмайтын болса, ол еш уақытта ол шынайы бауыр немесе шынайы дос деп айтуға болмайды екен. Ғалымдар айтады, егерде шынайы достың екінші белгісі 3 күнде бір-бірін іздеп тұрмайтын болса, ол шынайы Аллахтың разылығы үшін дос болғаны емес дейді. Сондықтан да достардың ақысын міндетті түрде рет-ретімен біліп жүрейік, құрметті ағайындар. Үшінші шарты міндетті түрде оны кемшіліктерін жасыру, және де ол кемшіліктерді көргеннен кейін айыбын ешкімге айтпау екен. Алайда қазіргі таңда қалай 3 адам сөйлесіп тұрса, 3-ші адам кетуге қорқатын заманның бірі болып қалды. Кеткен кезде біз олардың кемшілігін қорықпай айта береміз. Екі жанымызда періште отырған ұмытпайық. Сондықтан да 3-ші қағидаты ретінде бауырыңыздың, досыңыздың кемшілігін еш уақытта ешкімге айтпаңыз. Сонда сіз ол досыңыздың ақысына қиянат жасамаған боласыз. Достардың 4-ші ақысына келетін болсақ, 4-ші қағидаты негізінде, құрметті достар, мүмкіндігінше кешірімді жол ұстану керек екен. Ет пен сүйектен жаралған пендеміз, әрине кез келгенде мінез бар, кез келгенде кемшілік бар. Дегенмен де сіз бір-біріңізбен ренжіткен жағдайда кешірімді жолын ұстаңыз. Бұл достарға, бауырларға деген ақыларының бірі, құрметті достар. Қандай жағдай болмасын, сіз кешірімді жолын ұстаңыз. Дегенмен де Құранның Ағраф сүресінің 199-шы аятында Алла Субхана ва Тағала адамдарға кешірімді бол, кешірімді жолын ұстан деп айтпады ма? Сондықтан да барлығымыз кешірімді болайық. Ең соңғы ақысы, 5-ші ақысы, бұл тірі немесе қайтыс болған кезінде де оның дұғасында қосып жүру керек екен. Міндетті түрде Аллахтың разылығы үшін достасқан адам бір-біріне дұға жасайды екен. Сонда періште саған да сол болсын деп айтады екен. Сіздерге де осы бүгінгі тақырыптың достардың 5 ақысының атап өттік. Осы шарттар орындалып жатыр ма? Бір мұқият болып қойыңыздаршы. Бақара сүресінің 201-ші аятында келгендей, сіздерге 2 дүние жақсылығын тілеймін. Сіздер де мен үшін дұға жасауды ұмытпаңыздар. Егер де бүгінгі видеоролик ұнаған болса, лайк басып, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Бұдан кейін қызықты мағлұматтар беріп отыратынымызға уәде береміз. Сау саламатта болыңыздар. Сіздермен байланыста болған Алишер Сапарбекұлы.